ਰੱਖ ਲੈ ਪੱਲੇ ਵਿੱਚ ਮੁਖੜਾ ਲੁਕਾ ਕੇ ਰੱਖ ਲੈ Еркектің махаббаты ас қазанынан басталып, тік шекпен бітет. Көз қорқақ, әдем еркек, бәріне ортақ. Көңілдестің жаңасы, күйеудің ескісі жақсы. Ер басына күн туса, лимонадпен бас жазар. Үй менікі демеңіз, шифонерде кісі бар. Басыңызға бит түссе, шашыңызға өрт қойыңыз. Енелерге қарсы күрес. Я! Я! Ұрыс керіске икемі бар, даужан жалға жанығымар, төбелес кезінде екі білегі сыбанып, өсек айтатын ерін шүйіріп, тікен тілін безеп, екі көзі шатнап шыға келетін, дарынды да шалымды, болашағына мол үміт күттіретін келіндерді енелерге қарсы күрес оқуына шақырамыз. Кия! Келіндердің дініне, тіліне, отау құрған жылына, жолына шек қойылмайды. Курсқа талапкерлер тегін қабылданады. Олар стипендиямен, жатақханамен, сондай қарсыластармен қақтығыста бронежилет секілді қорғану құралдарымен қамтамасыз етіледі. Сонымен қатар, енемен бірге тұрған жылдарына завредность төленеді. Кия! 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 Сабақ кезінде олар шым-шу, бет жылу, тырнау, ене тебу, тайквандо, қайнатадо. Өсең айту негіздері күйеуімен еркін күрес тақылеттес дәрістермен спорт түрлерімен керек. Қызық мен қиындығы қатар тұратын, бұл мамандықты ойдағыдай меңгеріп, өзін түгіл өзгенің енесін жұлып жүрге қабілеті болған соң, олар шетелге, яғни Америкаға, Батыс Европаға, Ресейге тәжірибе алмасуға жіберіледі. Курсты шата ғылымының докторы, профессор, енелерді қамғақсату академиясының құрметті академигі, Жестернак сыйлығының лауреаты Долыгүл Бетбақова жүргізеді. Біздің заманымызға сай құрылған оқу ордамыздың бас демеушілері ене кене, абысындар алқасы, бізбеке бекештер фирмасы. Отбасыңызға егемен алып, дербес өмір сүргіңіз келсе, бізге келіңіз. Біз сіздерге қашанда қол ұшын, білек күшін бере аламыз. Жалмауыз Кемпір атындағы Мазақ академиясы. Айгүл, білесің бе? Мен 25-ке толмай, күйеуге шықпай. Ал мен күйеуге шықпай, 25-ке толмай. Айшан, я? Жыпаргүлдің келіні босаныпты. Ол ма қыз ба? Ей, білмеймін айтыр. Қап қара күйедей біреу дейді ғой. Ой, бұл бетмай. Әй, сол елінді айтамда. Тамақ істесе де күйдіріп жібереді. Бала тапса да күйдіріп жібереді. Елас! Айгүл, саған не болған? Айжан, енді ол ешқашан маған қымбат сыйлықтар сыйламайтын болды. Сұмдығай. Енді ол ешқашан жаным, күнім деп аймаламайтын болды. Масқара. Енді екеуміз ешқашан ресторанға бармайтын болдық. Басқа қыз тауып алды ма? Енді екеуміз айлы түнде қыдырмайтын болдық. Өліп қалды ма не, сонда тезірек айтсаңшы. Жоқ, мен оған күйеуге шығатын болдым.
еркектер өздерінше екі әйел аламыз дейді. Онда күндері күн болмай. Қасымда одан басқа не керек ай? Маған керек ақ көлек, маған керек көп көлек. Маған керек ақ көлек, маған керек көп көлек. Кезектесіп кейіндер екеуіңе бірақ көлек ай? Ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй. Кешеп берген топли тоздырыпсың тағы да ғай. Ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй, ләтір ләтір ләй ләй. Тозып қалса топли әбересің тағы да ғай. Алтын сырға алайын ресторанға барайын, алтын сырға алайын ресторанға барайын. Әбереін барайын тыржаламаш қалайын ай. Жамбыр жауар себелеп гүлге қонар көбелек, жамбыр жауар себелеп гүлге қонар көбелек. Екі әйелді бақпасаң сенде еркек не керек ай? Жамбыр жауар себелеп гүлге қонар көбелек, жамбыр жауар себелеп гүлге қонар көбелек. Ойнап күліп жымиып одан басқа не керек ай? Ләтір-ләтір-ләй-ләй, ойнап күліп жүрейік, одан басқа не керек?